әлемнен бірер хабар. Түркия Даиштың бір аптадан астам уақыт бұрын жойылған лидері Әбу Бәкір әл-Бағдадидің әйелін қолға түсірді. Бұны сәрсен бүгіні президент Реджеп Тайып Ердоған Анкара университетінде мәлімдеді. Оның сөзінше Сирияда жүргізілген операция кезінде Бағдадидің әпкесімен жездесі және олардың қызы да тұтқындалған. Мұны Ердоған алғаш рет жариялап отыр. Ал түрік үкіметі өкілдерінің сөзінше Бағдадидің бірінші әйелі Асма әл-Кубайси былтыр маусымда Түркияның Хатай провинциясында жүргізілген рейд кезінде ұсталды.